Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Биыл ел бойынша мәслихаттардың құрылғанына 20 жыл толды. Әр қайсыңыз біздің облысымыздың өркендеуіне, нығаюына, өсуіне, өркендеуіне үлкен үлес қостыңыздар. Қаламызда контрабандалық жолмен кірген автокөліктер анықталды. Өңірімізде бизнестің жол картасы 2020 және моноқалаларды дамыту мемлекеттік бағдарламалар аясында 525 жоба қолдау тапқан. Бұл жөнде бүгін облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жас кәсіпкерлермен кездескен жиында мәлімдеді. Жас әрі белсенді кәсіпкерлердің ел экономикасына қосар үлесі зор. Бүгінде оларды мемлекет тарапының қолдау артпаса еш кеммеген. Оған өңірде жол картасы 2020 мен моноқалаларды дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында қолдау тапқан 525 жоба куә. Одан бөлек өз кәсібін дөңгелетемін деген әр белсенді жасқа үкімет 3 миллионға жуық грант тағайындайтын көрінеді. Жастармен кездесуде даму қорының мамандары мен кәсіпкерлер ассоциациясы барлық жиналған жұртқа кәсіптерін оңай дөңгелетуде керекті кеңестерін беріп жатты. Мы сталкиваемся с тем, что когда они хотят начать бизнес, они не знают, чем могут государство помочь. Также мы сталкиваемся с такими проблемами, что есть очень много людей. Сөз соңында облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кеншілер аймағының барлық жас талаптарына сәттілік тілеп, Қарағандының дамуы сіздердің қолдарыңда деді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа Майқұдық мәдениет үйінде 4 көшенің атын өзгертуге байланысты тұрғындардың пікірі тыңдалды. Бұған дейінгі атаусыз көшелерге белгілі жандардың есімін беру үшін көпшіліктің тыңдауы өткізілген. Жиындағы көп пікірталастан кейін көпшілік бір шешімге келіп тарасты. Бүгін қоғамдық тыңдауға 4 көшеден 70-ке тарта адам жиналды. Олар шаһардың қақ ортасында орналасқан Шахта Строительный көшесінің атын Сопжан Ашаевқа беруге бірден келісе кетті. Сонымен қатар Сұрыптау елді мекеніндегі Сорклет Октябрь көшесін Рейхстагқа алғаш ту тіккен қаһарман Рахымжан Қошқарбаевтың есімімен өзгертуді бірауыздан қолдап шықты. Көше атауларын ауыстыруда заң бойынша қоғамдық тыңдаулар болу керек. Біз сіздердің пікірлеріңізді мамандармен ақылдаса отырып қараймыз. Қарағанды тарихы үлкен қала. Сондықтан бар көшенің атауын бірден өзгертпесек те, қиындық тудырмайтын жағын ескеріп, дұрыс шешім қабылданады деп ойлаймын. Кейбір тұрғындар көше атауын өзгертудің орнына абаттандыру жұмыстарын жүргізуін талап етті. Ал кезек Новоселов көшесіне келгенде тұрғындар шу шығара бастады. Олар Қарағандыға алғаш көшіп келген жұртшылық үшін бұл атау маңызды дейді. Оның үстіне Жанқожа Батыр, Қызылорда облысының тумасы, солар дәріптесін дегенді алға тартты. Тек Новоселов емес, архитектурная көшесінің тұрғындары да өздеріне берілген жаңа көше атауы Жаяу Мұса есімін қабылдамаймыз деп бас тартты. Әрине Жаяу Мұса ел үшін көп еңбек етті, ұлы композитор, бірақ ол Павлодар облысында туылған. Сондықтан да егер ауыстырғысы келсе, неге қалаға еңбегі сіңген азаматқа бермейді? Біз қарсылық танытамыз. Қайткен күнде де бұл тек ұлыларды ұлықтау емес, кеншілер өңірін қазақшалау жұмысы. Өйткені еліміз тәуелсіздік алса да өзге тілдегі көше атаулары Қарағандыны ұятқа қалдырып отыр. 820 көшенің тек 10%-ға жетер жетпесі зиялы тұлғалардың есімін арқаласа, қалғаны мәні жоқ ұзын сонар көшелер. Халық қалаулылары барлық ұсыныстар мен қарсылықтарды таразылап және әкімшіліктегі сала мамандарымен ақылдаса отырып, республикалық аномастикалық комиссияға қабылданған шешімді жібереді. Ендігі қалған мәселені жоғарғы жақ шешпек. Жаңабек Нарып, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Бүгін дүниежүзілік почта күні. Алыстағы ағайын арасын хат-хабармен жалғап, халықта басқада қызмет түрлермен қамтамасыз етіп отырған почташылар еңбегі. Олардың атқарып отырған істері бүгінде алысты жақындатып отырған анық. Айтулы мереке күніне орай біздің түсірілім тобымыз олардың біркүндік қызметімен танысып қайтқан болатын. Облысымызда 1700-ден астам пошта қызметкерлері халық игілігі үшін қызмет етуде. Солардың бірі Лилия Миронова осы салада еңбек етіп жүргеніне 28 жылдың жүзі болыпты. Оның айтуынша поштаға келушілердің басым бөлігі қарттар көрінеді. Оларға үздіксіз қызмет етуге даярмыз дейді облыстық пошта филиалының өкілі. Сегодня у нас на біздің барша қызметкерлеріміз үшін почта күні мерекесі басты мейрамымыз. Халықты ақпаратпен қамтамасыз етуде әріптестеріміз барынша еңбектенуде. Сапалы әрі жылдам жеткізілетін қызмет ақылы және дәстүрлі түрде жүргізіледі. Күніне 200-ден астам қала тұрғындары жұмыстарын оңай бітіріп кетіп жатады. Әрине, барша пошташыларды бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Дүниежүзілік пошта күні алғаш 1969 жылы бекіп, әлем елдерінің басым бөлігінің дәстүрлі мерекесіне айналыпты. Басты міндет дүниенің бір түкпірінен екіншісіне дейін хат жолдау, сәлемдеме жеткізу және ақшалай аударым жасау. Бұл пошта мекемесі атқаратын қызметтердің бір бөлігі ғана. Алайда халыққа күнделікті газет журнал тасымалдауда бірқатар қиындықтар кездесетіні анық. Осында келеңсіздіктердің де алдын алып пошта көлемін арттыру үшін тырысудамыз дейді облыстың бас пошташысы. Кейбір, мысалы, Жезқазған Доғыт ауданы Терісаққан Шеңбер деген үлкен алыс жер. Мысалы, әрі қарай Торғай облысының арқалыққа 80 шақырым болса, бізге отауға 200 шақырымнан артық. Немесе мына жағында Балқаштың әр жағында Қошқар, Нарманбет деген жерлер, олар да 250 шақырым. Қыс мезгілдерінде, көктемде өте қиындық тудырады. Бірақ соның бәрін қазір біз жергілікті әкімшілікпен бірге сол мәселені қолға алып жатырмыз. Қазіргі таңда елімізде 776 марка шығарылған. Олардың ең алғашқысы 1992 жылы айналымға енген алтын сарбаз пошта белгісі. Мемлекеттік нышандар, олимпиада, өнер, жазушылар сынды сериялармен жарық көрген маркалар еліміздің салт-дәстүрі, тарихы мен мәдениеті жайлы да сыр шертеді. Ұлттығымыз ұлықтап, үздіксіз қызмет етіп келе жатқан пошта қызметкерлерінің мерекесін көпшілік білмейтіндей көрінеді. Дегенмен пошта қызметіне сүйенетін қала тұрғындары олардың еңбектеріне дән риза. Мен бүгін төлем жасауға келдім. Шыны керек, пошта күні мерекесі бар екенін де білмеппін. Келген жұмысымды тез арада бітіріп берді. Әрине, жұмыстарына ризамын. Қиында жауапты жұмыс мамандарын айтулы мерекелермен құттықтаймын. Соңғы 9 жыл ішінде Қазпочта акционерлік қоғамы облыстық филиалының көрсететін қызмет көлемі 5,8 есеге артыпты. Мерзімді басылымдарға жазылу көлемі де ұлғайған көрінеді. Шалғай өңірлерге тасымалданатын хат-хабардың сапалығы мен жеткізу жылдамдығы да уақыты келе арта түседі дейді мекеме басшылығы. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Биыл ел бойынша мәслихаттардың құрылғанына 20 жыл толды. Осы мерейтойлы дата аясында аймақтық алдыңғы шақырылым депутаттарын облыстық мәслихат хатшысы 20 жылдық медальмен марапаттады. 20 жылда депутаттар өңіріміздің дамуына және еліміздің әлеуетінің артуына өз үлестерін қосып келеді. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. 1993 жылы Қазақстанның алғаш рет конституциясы қабылданып, 1990 жылдан мәслихат депутаттары сайлана бастады. Жергілікті өкілетті органдар мәслихат, жергілікті атқарушы органдар әкімшілік болып аталды. Сол кезеңде Қарағанды мен Жезқазған облыстары біріктірілгенде 70-ке тарта халық қалаулысы болған. Қазіргі уақытта біздің облыстық мәслихатқа депутаттар 42 сайлау округінен 42 депутат сайланған. Әр округтегі сайлаушылардың саны 18 мыңнан 22 мыңға дейін жетеді. Әрқайсыңыз біздің облысымыздың өркендеуіне, нығаюына, өсуіне, өркендеуіне үлкен үлес қостыңыздар.
Біз сіздерді ешқашанды ұмытпаймыз. Біздің депутаттардың атынан, біздің облыстың мынау үлкен, бізде қанша 300-ге жуық депутаттың атынан сіздерге тағы да сол жылдардағы еңбектеріңіз үшін рахмет айтқым келіп отыр. Алғашқы кездегі сайлауда депутаттар партиялардың атынан емес, негізінен мекемелердің атынан немесе жеке тұлғалар халықтың сайлауымен баламалы түрде өтетін. Қазір облыстық депутаттарының қауымдастығы да бар. Ол кездегі мәслихатта өзекті мәселелер тартысты талқыланып, өткір ашық айтылатын. Халық қалаулылар белсенді қатысатын дейді бірінші шақырылымның депутаты, Қазақстанның мәдениет қайраткері, журналистер жазушылар одағының мүшесі, этнограф журналист Төрехан Майбас. Мысалы аудандық мәслихаттар бір үлкен шаруаны алып шығады сессия күн тәртібіне. Ол облыстық мәслихаттың күн тәртібін алып шығамайды ғой. Бұл қиын нәрсе әлі. Мысалы облыстық мәслихаттың тағарылатын мәнді мәселелер парламент тағарылмай қалады. Сондықтан оны да ойлау керек болады алдағы уақытта. Қазір 5-ші шақырылымдағы депутаттар беделді де белсенді. Әр мәселеге жіті мән береміз. Болашақта да іргелі істерге атсалысамыз дейді мәслихат хатшысы. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, 1-ші Қараған телеарнасы. Қаламызда заңсыз жүрген автокөліктер анықталды. 42-тің 29-ы күні Кешлер шаһарында 2 Honda CR-V автокөліктерінің иелері құрықталып, жауапқа тартылды. Олардың темір тұлпарлары елімізге контрабандалық жолмен кірді деген айып тағылып отыр. Контрабандалық Honda CR-V көліктері 2003 және 2004 жылдары шығарылған. Екеуінің құны 5 миллион теңгені құрайды. Бұл көліктер кедендік одақтың құрамына кіретін Беларусь еліне тиесілі деп құжатта көрсетілген болатын. Бірақ сол елдің құзырлы органдарына жіберілген өтінімнен кейін Honda автокөліктерінің Беларусь республикасына ешқандай қатысы жоқ екендігі анықталды. Аталмыш автоларды Абай ауданында заңсыз тіркегендері де белгілі болды. Контрабандаға қарсы күрес басқармасы контрабандалық заттарды Қарағанды аумағына кіргізбеу үшін бірқатар іс атқаруда. Сонымен қатар автокөліктеріңізді де заңсыз кірмеуін қадағалаймыз. Осы жылдың басынан бері 22 контрабандалық іс тіркелді. Соның 18-і автокөліктерге қатысты. Енді бұл автолардың жағдайы не болатындығы тергеу амалдарынан кейін белгілі болады. Ал кінәлі деген тұлғалар заңды түрде жауапқа тартылмақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қараған телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.